Қартайып арыстаннан әлі кетті, айбыңнан жұрт қорқатын сәні кетті. Бетіне жау келмейтін уақыттар ай, артына бір қарамай бәрі кетті. Аяқта дәрмен қалдай жүрерлік ақ, тым қартық жас емес қой көрерлік ақ. Тіс тісіп тырнақ мұқып қайрат кетіп, жайы бар тыныш жатып өлерлік ақ. Тыныш жанын қоймады оның өзге аңдар, бата алмай сеніме деп жүрген жандар. Анау да мынау дөшін алып жатыр, бұрыннан арыстанда кегі барлар. Ат депті қасқыр қаптай етін үзіп, бірісі жараладай өгіз сүзіп. Қинады әркім келіп білгенінше, арыстан үн шығармай жатты төзіп. Аңыранып жатыр еді өлейін деп, қасына ешек келді көрейін деп. Артықша жанға батар жерін таңдап, ол да тұр арыстанды тебейін деп. Я Раббым, сол уақытта деп арыстан, мен түгіл үркуші еді атқа мыстан. Бұл қасқыр мынау өгіз тимек түгіл, зәресі ұшушы еді көріс алыстан. Тебендеп келіп тұрған мынау ешек, аяқта жатушы еді болып төсек. Кешегі дәурен баста тұрған шақтай, мұны кім айтушы еді жау деп есіп. Кешегі дәурен баста тұрған шақта, мұны кім айтушы еді жау деп есіп. Дариға ол заманның бәрі өтті, кәрілік деген бәле келіп жетті. Тіс тісіп тырнақ мұқып әл кеткен соң, сорыма мұның бәрі ер боп кетті. Көп шығар жоқ демеймін кінәм менің, ризамын бақ бәлеңе Алла сенің. Тұяғын бұл жаманның тигізбей ал, қорлықтан мынан көрген артық өлім. Аталған бірдей емес осы аңдар, ішінде жақсы жаман осалы бар. Арыстан жылқы өгіз ешек ұқсас, ойласақ табылмай ма неше адамдар. Бақ қонса сыйлар алаш ағайынды, кел алмас жаман бақыт маңайыңа. Басыңнан бақыт құсай ұшқан күні, қол құтан құтырады малайыңды. Басыңнан бақыт құсай ұшқан күні, қол құтырады. Малайыңды, малайыңды, малайыңды.